Сауд Арабиясының 10 ханзадасы мен 4 министрі тұтқынға алынды. Бұл туралы Әл-Арабия хабарлады. Олар жемқорлық жасаған үшін қамауға алынған. Сондай-ақ гвардия және әскери теңіз флотының басшылары қызметтен босатылған. Күдіктілердің барлығына ақшаны жымқырды, пара алды және жемқорлық жасады деген айып тағылды. Айта кетейік, таяуда ғана ел королі Салман бен Абдел-Азиз әс-Сауд тапсырысымен жемқорлыққа қарсы комитет құрылған болатын. Олар қазір елде бұған қарсы қатаң бақылау жүргізіп жатыр. Ал ханзадалардың тұтқындалуы Сауд Арабиясының қазіргі тарихындағы бұрын-соңды болмаған оқиға болып отыр.